Assalamu alaikum kadirminde körermen. Ауылда ағайының аман саулығын білмекке бақтарған Балқаш ауданына қарасты Көктал ауылына келіп жеттік. Эфирде ауыл ағайының хабары. Балқаш көлінің іргесінде орналасқан киелі Көктал ауылының тұрмыс-тіршілігін бірге тамашалайық. Бізбен бірге болыңыз. Жастығымның куәсі шырқыраған ауылым, жусаны мен жуасы бұрқыраған ауылым. Көктал ауылы Талдыорған қаласынан шамамен 500-ге жуық шақырым жерде орын тепкен шалғайдағы ауыл. 300-ге жуық тұрғыны бар аядай ғана ауылдың негізгі тіршілігі мал және егін шаруашылығы болып табылады. Ал нақты ауыл жайлы толық ақпаратты осы ауылдың ақсақалы Сүлеймен Кеңесбай атамыздан сұрап білейік. Міне үйіне де келіп қалған сияқтымыз. Базардың 12-де тұрады деп айтқан болатын бізге. Ата! Ит жоқ шығар, кіріп көрейік. Ит қауып масқара болмайық. Бісмілләдер. Ата! Ата? О, атамыз мұнда отыр екен. Ассалому алейкум. Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Амансыз апа. Айттарыңыз қабыл болсын. Кеп қатысыңдар, жолдарың болсын. Біз Жетісіп арнасы ауылда ағайын хабары Нұржан деген ұлымыз болым ата. Иә, сіздердің хабарларыңызды естідім, келе жатыр деп. Сосын әдейі мына көлеңкеде отырып тосып отырмын. Көшеңіз тыныш қой. Көшелер қайда? Біздің көшеміз мына Базарқұл көшесіндегі көше. Көшеміз мынаяқ-мынаяқымызда адамдар бар. Кеше айттадық, бүгін де айттадық, айтқаны ғой. Соған байланысты ол кісілер жаңа бір тобы келіп кетті, оның алдында бір тобы келіп кеткен. Онсыз да мына сіздер келетін болғаны мен сіздер тосып отырмын. Онсыз да мына ауа райы қолайсыз болып тұр, күн ыстық, жел соғып тұр. Кешке басталатын жер адамдар тіршілігі, адамдардың. Жоқ, оған біз қарамаймыз, ауылдық жерде бара береміз ғой. Ата енді мына өзіңізге арнайы ат басын бұрып ауылдың тұрмыс тіршілігін жағдайын бәрін сол кісі айтады дегеннен кейін өзіңіздің ауылыңыздың қал ахуалыңызды білейік деп келіп отырмыз. Иә. Қолыңызға не болды? Қарап отырмын. Қолыма суық тиді. Ой, бұл қолыма суық тиіп сосын ана бір жұмыс істеп едім, оны кеткен алып онда мындай содан мына буыным ауырып қалып сол ісіп қалды. Балалар қайда? Балалар неге жүрсін? Балалар түгел, біз балалардың кәсібіне ортақтасқанымыз жоқ, нәсібіне ортақтасқанымыз жоқ. Біз балаларға ерік бердік, өзіміз қалымыз келмеген уақытта шақырамыз біреулерінге деп шаруашылықтармен шұғылдануда. Қалаға кетті ғой балалар, иә? Иә, қалада, иә. Сосын бір балам бар, енді шаруашылығымызға көмектесіп тұрады. Ауыл қай кезден бар ата жалпы? Бұл Балқаш ауданының өзі 1928 жылы құрылған болатын күзде, 42 айында. Ең алдымен Балқаш ауданы ойшының Қарағайтамы деген жерде, Байменей деген жерде құрылған. Одан кейін аудан көшіп, көктемде Дәркенбайдың тамы деген жерге көшіп келіп, одан қазіргі Ақкөл ауылының орталығына көшіп келген. Содан ол бақанас қылып орналасты. Содан 1962 жылы мартта бізді Көктал ауылын бөлек сапқоз етіп құрды үкіметтің қаулысы шығып. Сонымен мартта 1962 жылы сапқоз құрылды. Ал ата, енді мына өзіңізбен біраз тілдестік, әңгіме дүкен құрдық, сұхбатыңызға көп рахмет. Қайда жүрсеңіздер де аман болыңыздар деген келіп отыр. Себебі дана халқымыз айтқан ғой, қарты бар үйдің қазынасы бар деп. Қарты бар жанұя шынында да қазыналы, берекелі жанұя. Олай болса қолдағы барымызды бағалай білейік ағайын.
Арай ханым, өзіңізден сұрайыншы, осы Көктал ауылдық округінің әкімі ретінде бір ауылдың әкімі болу мысалы әйел адамына қиын емес пе? Жоқ, қиыншылық туғызбайды. Енді ауылымның азаматтары, ауылымның тұрғындары сеніп тапсырғасын сол міндетті жауапкершілікпен, мақтанышпен атқарып жатырмын. Ешқандай қиыншылық тудырып жатқан жоқ. Округтарыңызда қанша ауыл бар қазір? Көктал ауылдық округінде екі елді мекен кіреді. Қосқымбез елді мекені осы Көктал ауылы орталығы болып саналады. Бүгінгі ауылдарыңыздың жағдайы қалай қазір? Ауылымыздың жағдайы жақсы. Аудан орталығынан 110 километр қашықтықта орналасқан. Негізі мал шаруашылығымен айналысқандықтан 73 шаруа қожалығы бар. Тек қана мал шаруашылығымен айналысады. Ауылда ауыз су мәселесі қалай болып жатыр? Ауыз су мәселесі 2007 жылдан бері салынған, тұрақты жұмыс істеп келатыр, ауыз судан қиыншылық көріп жүрген. Яғни әр үйде су тартылған? Әр үйде су тартылған. Ауылда жалпы қазір жастар бар ма? Жұмыс мәселесі қалай болып жатыр? Ауылда бір мектеп орналасқан, ПАФ үйі, мәдениет үйіміз бар, бәрі жұмыспен қамтылған. Жұмысы жоқ азаматтар өзін өзі жұмыспен қамтып, мал шаруашылығымен айналысуда. Олар жылдамына беріліп жатқан, үкімет тарапынан беріліп жатқан гранттар алып жатыр, кредит алып, мал өсірумен, жеке өздерінің кәсіптерімен айналысып жатыр. Сұхбатыңызға көп рахмет. Рұқсат болса, біз ары қарай ауылмен танысып, ауыл ішін аралап қайтайық. Жақсы, рахмет. Ауылдың бір кереметі осы ғой, барлығы да өзінде жасалады. Баяғыда әкеміз үйдің айналасын қолмен ағаш қоршауларды жасайтын. Мына бір өткел өзімнің баяғыдағы ауылдағы балалық шағым есіме түсіріп кетті. Неге десеңіздер, мектепке бару үшін осында екі үйдің ортасындағы өткелмен өтіп баратынмын мен де. Санитарлық талап бойынша қолымызды сүртіп алайық. Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Жетісу арнасы ауыл ағайын хабары. Есімім Нұржан болады. Көшеде өтіп барады, медициналық мекеме ме, аурухана ма деп кіріп көрейікші деп кірген бетіміз, амандасайық бір жағынан деп. Медициналық пункт. Қош келдіңіздер. Керемет екен, кәдімгі аурухана сияқты үлкен ғимарат екен, иә? Сағынды қазір шұғыл. Медициналық фельдшер акушерлік пункт осы жақын арада осы ашылды. Екі жыл болды көлемі ашылғалы, жақсы медициналық көмектер көрсетіледі. Бүкіл жаңағы медициналық құрал жабдықтар берілген. Мынау біздің өзіміздің емшара бөлмесі. Бұл жерде қажетті жағдайдың бәрі жасалады. Ем қабылдайды аурулар келіп. Енді ауыл Шалғайда орналасқан, енді бұл керемет екен, ауыл тұрғындары үшін анау ауданға қайта-қайта барып келу оңай емес. Мына жақтағы бөлмелеріміз біз арнайы карантинге дайындағанбыз. Күрікті жағдайда оқшалауға аласыздар, иә? Оқшалау бөлмесі керекті құрал жабдықтарымызды дайындап келген кезде осы жерде қабылдаймыз. Оқшалау бөлмесі болады. Науқастар қай жерде жатқызылады, қай жерге қаралады мысалы? Осы жерден қабылданса? Иә, осы бөлмеде қабылдаймыз, осы бөлмені кілттеп жауып, сол арнайы жаңағы хабарлау арқылы хабарлаймыз басшыларға. Мен Құдай бетін оннан аулақ қылсын, енді ондай науқастарыңыз болмай ақ қойсын. Ауылымыз аман. Мысалы аяғы ауыр әйелдер, мысалы аяқ астынан толғақ басталған кезде аудан орталығына жедел түрде жеткізе алмай жатқан кездер болады ғой, ондай кезде қайтесіздер? Бізде арнайы бөлме бар, әйелдерді қабылдау бөлмесі. Біз есепке алып, ол әйелді айы күнінде жеткенше біз бақылап отырамыз. Мына жерде біздің мысалы алдын ала профилактикалық ем жүргізу бөлмесі бар. Бұл әйелдерге арналған, бүкіл жабдықтармен жабдықталған.
Тип, босандыруу кезде осында боло ма мисалы, ауданга жете алмай болобу бир кезде? Жете алмай калган жерде босандырууга болот. Акшер маман бар, э? Маманыбыз бар. Бәрекелде. Бәрибиз энди көмөктөшөбүз. Ондай жагдай болду ма? Акшер пункт болгон эми мен бул жерде фельдшер болуп жумуш жасайм. Мына жакта биздин акшер мамандык боюнча бүтүрген маманыбыз отуруп, кабылдоо бөлмөсүн осы жерде. Ондай жагдайлар болду ма? Осы мисалы, осы мекемеде сабийлер дүйнөгө келди ма? Енді жаңадан болды, бір рет болды. Аман сау, иә. Жаңадан ашылған, аман сау, бәрі жақсы. Аудан орталығына жеткіздік. Сіз қабылдадыңыз ба? Иә. Есіміңіз болады? Алтын. Алтын, бәрекелді. Өзіңіз босандырып алдыңыз? Жоқ, екеуміз. А, екеуміз. Бәрекелді. Бір-бірімізге көмегімізбен жақсы, аман-есен босандық. Қиын болған жоқ әйтеуір? Қиын болғанда болған жоқ, өзіміз енді әбден үйреніп алдық қой. Керек жарақтың бәрі бар мысалы. Бәрі бар. Қазір енді ол сәби осы ауылда тұрып жатыр. Өсіп те қалған шығар. Мына Қарой ауылына келе жатып, жол үстінде толғатып, толға қысқаннан кейін осы жерге алып келіп, осы жерден босандырды. Баяғыда апаларымыз үйде босандырып жататын еді. Оған қарағанда енді қазір енді заман дамыды. Құралдар жеткілікті. Сол себепті таза, ешқандай инфекция қабылдамай жақсы. Ел іші, өнерген іші демекші, әр ауылдың өзінің тігіншілері болады. Кейбіреулер үйде, енді кейбіреулері арнайы тігін шеберханасында істейді. Мына шеберхана немен айналысып жатыр екен, көріп шығайық. Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Айттарыңыз қабыл болсын. Бірге досым, рахмет. Жұмысыңызға кедергі болмадық па? Жоқ, келіңіз. Жетісу арнасы ауылда ағайын хабары, есімі Нұржан болады. Не тігіп жатсыздар? Қазір, міне, елдердің тапсырысы перделерді тігіп жатырмыз. Перде тігіп жатсыздар ма? Иә. Құрақ көрпе де құрайсыздар ғой, деймін, иә? Иә, құрақ көрпе құраймыз, қыздардың жасауын жасаймыз. Міне мынау қыздардың жасауына тапсырыс алып, құрақ көрпелерді тігеміз. Төр көрпе ғой? Төр көрпе, құрақ көрпе деген. Мынау ши құрақ деп аталады. Мынау қос мүйіз деп аталады, мына көрпе. Мынау қоржындар жаңағы құдалық жасауын апарғанда, құдалыққа барғанда осы қоржынға. Мынау тапсырсын дүниесі ма, жоқ? Тапсырсын. Әлде бір жарнама ретінде оқып қойдыңыздар ма? Иә, үлгі ретінде, жарнама ретінде қалай тапсырыс береді, солай дайындап беремін. Тапсырыс көп болып отыр ма? Тапсырыс негізі көп. Қазір тойлар кішкене карантинге байланысты кішкене саябырлап тұр. Әлі сонда да беріп жатыр. Міне мынау жасықтарыңыз, қазақи нақышта жасалған қошқардың мүйізіне, қошқардың мүйізі ою. Міне мынау орындықтардың үстіне қойылатын көрпешелер. Міне мынау көпшіктер. Мына қараңызшы, мына бір әрбір кестенің әрқайсысын тоқисыздар ма? Кезек-кезектің әрқайсысын қолдан тігеміз ғой. Мына бір біріне жалғап аламыз да қолдан тігеміз. Бұл көп уақыт алады кәдімгідей. Осы іспен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? 10 жылдан асты. Қазір енді бұл өмірлік кәсібіңіз, иә, бір жағынан нәсібіңіз болды дейсіз ғой. Шәкірттеріңіз бар ма, тәрбиелеп отқан жұмысшыларыңыз? Шәкірттер болғанда енді бар шәкірттер. Өзім біреудің шәкіртімін, менен де өстіп келіп, мынаны үйретіп жіберіңізші деп келіп, көмек сұрайтындар, ақыл сұрайтындар бар, соларға үйретемін білгенімді. Бәрекелді. Тапсырыс көп, иә, көрші ауылдан да келіп жататын шығар, жан жақтан, ауданнан да келіп қалар. Иә, тапсырыс жан жақтан келіп жатады. Бағасы енді әртүрлі құбылып тұрады ғой, бағасына заттың несіне қарай. Тапсырыс бергеніне қарай дейсіздер ғой. Қарай ана матаның бағалары болады, түрлі түсті. Ол матаның да несіне байланысты. Матаны қайдан аласыздар? Матаны Алматыдан әкеліп тұрғанбыз, енді қазір карантин болып тоқтап тұр. Бұрынғы маталарымызды жұмсап, оны да бітіп қалдық. Жұмыс та тоқтап тұр дейсіз ғой? Жұмыс та тоқтаңқырап тұр енді. Thank you.
Ауыл төрт түрлік малымен, қоңыр тіршілігімен, көк түтінмен көрікті демекші. Дәл қазір біз осы Көктал ауылының тұрғыны Шыңғыс есімді азаматтың шаруашылығына келдік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Рахмет, қош көрдік. Жетісу арнасы ауылдағы хабары есімді Жан болат. Ауылға қош келіпсіңдер. Мына жер жаңа бастама. Биыл ғана ашылды. Негізгі бие байлап, бие байлап, одан кейін негізгі мақсатымыз мына таза өзіміздің бұрынғы Қарабайыр деген тұқым бар. Қазір кейіннен көп айтылып жүрген жоқ. Сол тұқымды қайсы мына Қаратай ма? Мына Қаратай биыл алып келдік. Мына Қаратайды биыл алып келдік. Осы таза Қарабайыр тұқым. Бұйыртса осы Қарабайыр тұқымынан өзімізде де өзіміздің жылқылардың ішінде де Қарабайырдың тұқымдары бар, бірақ 4% 30% тұқым. Содан таза Қарабайыр тұқым алу ғой біздің мақсат негізі. Қазақы жылқы дейсіз ғой кәдімгі. Кәдімгі қазақи жылқы ол негізі. Бұрын ата бабамыз мінген, бірақ бұл жылқы көбіне қазір жоғалып кетті да. Сырттан қазір неше түрлі жылқылар, таза қанды жылқылар келіп жатыр. Сол себептен бұл Қарабайыр жылқыны жоғалтып алдық өзіміз. А бұны қайдан алдыңыздар? Бұл Алматыда осы Қарабайырмен айналысатын Данияр деген ағамыз бар. Сол кісі таза Қарабайыр жылқымен айналысады. Сол кісіден келген осы бұл жылқы. Сол кісіден алып келдік. Бағалары да қымбат шығар? Қолжетімді баға. Қолжетімді баға. Кезімізде ата бабамыз мінген жылқылар ғой. Бұл ыстыққа да суыққа да төзімді, ұзақ жолға төзімді жылқы. Негізі өзімізге, негізі осы қазақ жеріне лайықты жылқы ғой. Қазіргілер көкпарды осы Қарабайырмен тартып жатыр ғой. Көкпарға осы мықты аяқ қолы да, аяғы да бәрі. Кейін өскенде аяқ жуан жоңы өсетті ғой. Денесі де жуан ірі болады ғой. Өсті жылқы. Көкпарды жарып кіргенге жақсы дейсіз ғой. Мінезді жылқы ғой, содан кейін мінезі бар. Нағыз қазақы мінез. Нағыз қазақы мінез. Бәрекелді. Жақсы бастама екен онда бұларыңыз. Бір бие күніне қанша литр сүт береді? Шамамен 500 граммнан бергенде күніне 3 литр сүт береді ғой бір бие. Қазір 2 бие сауып отырса, шамамен 6 литр сүт береді ғой. Үйге ғана қолданып отырсыздар ғой, сатып. Қаладан апамыз келген, әжеміз сол кісі келіп ішеді. Содан кейін қалғаны сол ауылдың адамдары өзіміз биені сауып отыр екен. Олай ер адамдар сауа ма, үйде жоқ, әйелдер де сауа ма? Негізі қазір пока ер адамдар сауып жатыр, кейін енді көбірек нетсек, әйел адамдар сауғаны жақсы ғой биені. Бір адамға үйренген жақсы бұл биені. Үркек емес пе бие өзі? Үркек емес, үркек жуас бие. Сауын бие артып келеді осылай? Сауын бие артып келеді. Туды ғой, өйткені бұл жақында туған, бір ай болды туғанына. Кешкісін жіберіп қоясыздар, ертесін қайтып? Иә, кешкісін көкке жібереміз, таңертең өзі келіп тұрады қораға. Ал жақсы шәке, рахмет. Жақсы сау, жолы болсын. Аха. Жақсы онда. Аман есен жетіңдер. Рахмет. Шаруашылық осы енді. Жолдарыңыз. Мінекей ауылда тіршілік істейік, кәсіп ашамын деген адамға бәрі болады, тек әрекет етсе болды. Кейбір ауыл жастары арасында теріс пікірлер бар. Мәселен, ауылда жұмыс жоқ, қалаға кету керек деген сияқты. Негізі қазіргі қаланың қысқыз қайнаған тіршілігін ауылсыз елестету мүмкін емес. Мінекей, құрметті көрермен, біз тағы да осы ауылдағы Арай апайымыздың үйіне келдік. Қазір ол кісі бізге құртты қалай жасалатынын көрсететін болады. Сәлеметсіз, қалыңыздай. Қош келдіңіздер. Айтыңыз қалай болсын. Мен рахмет. Сіз мына құртты қайнатып алдыңыз ба? Иә, әрине. Майын алып алдыңыз ба? Әрине, бірінші бетін майын аламыз, содан кейін айран құйып пісіріп. Негізі осы қатыққа дейін қанша уақыт дайындалады ол? Мысалы сүтті айран қылып үйіту керек одан. Қаймағын аламыз, одан кейін пісіреміз сүтті, одан кейін айран қылып ұтамыз. Ол айранды қайтадан жаңағы отқа қойып қайнатамыз. Қайнаған құртты қапқа құямыз. Таңертеңгі уақытта айранды құйсақ, сол соңғы кешке дейін тұрады ол. Сосын сол дорбадағы құрт ертеңнен осындай. Қатық қайналды. Иә, бірінші қайналды. Енді бұны далаға жайып қоясыздар ғой. Әрине, өсіп үйген жайып аламын да, сосын кейін күннің көзіне қарап қоямын. Оған ауа райы да қолайлы болып тұр, қазір жел соғып тұр, тез кебетін шығар.
Ya jel soqqan kезде bizim jaqta көбүнесе кумду дабылдар согот. Сол себепти күн ыстык кезде гана далага коёбуз да. Бетин карап, э. Күн ыстык болгон кезде 2 күн ичинде курт дайын болот. Дам болсо болмой? Арене курум. Кайткан менде ауылдын дамы го. Күн керемет. Тили үйрөтөм. Кандай күн керемет. Ну, қатса тіптен керемет болайын деп тұр ғой, иә. Әрине. Балдай тәтті құрт болады, екені бұның құрамында майды өте жетерлік өзім. Қыстай сақтаймыз, мысалы, көктемге дейін дейміз құртты. Сақтайсыздар ма? Қалада мысалы. Сақтаймыз. Сұраныс бар ма? Тапсырыс бар ма? Қаншадан болады, мысалы, мынандай бір құртты сатып алу үшін қанша болады? Енді мен килограммен сатамын. Қолдың құрамы таза ғой, табиғи өнім. Ешқандай қоспасыз, біз қалада извес қосылған, жаңа аккас қосылған дейміз ғой, сондай құрт жейміз не, шыны керек. Мен кейін ұжым, біз құртты аяқтадық, енді далада өрішке барып жүретінбіз. Бәрекет, мен сізге көмектесіп берейін. Мінекей, құрметті көрермен, Арай апайымыздың үйіне келіп, құрттың қалай жасалатынын бірге тамашаладық. Біздің де осымен хабарымыз аяқталып қалды. Келесі сіздің ауылыңызда кездескенше, сау саламат.